Эстафета алауы Олимпиада универсиадасында дүбірлі доданың беті шары. 28-ші бүкіл әлемді қысқы универсиада алауы 25-ші қаңтар күні Астанадан бастау алады. Байрақты бәсеке басталғанға дейін эстафета алауы еліміздің 16 аймағын аралап Алматыға жеткізіледі. Қазақстанның эстафета шарасын ұйымдастыруда тәжірибесі бар. Айта кетсек, 2008 жылы Пекин Олимпиадасы алдындағы алаушылар шеруі Алматыда да ұйымдастырылды. Ал 2011 жылы Қысқы Азия ойындары қарсаңында эстафета алауы жағылды. Оны алып жүру міндеті елге еңбегі сіңген азаматтарға беріледі. Байрақ желбірейтін универсиада алаушылары үш кезең іріктеуден өтті. Олардың барлығы жоғары оқу орындарының үздік шәкірттері. Алғашқы алаушының бірі Рио Олимпиадасының жүлдегері Дмитрий Баландин. Дмитрий Баландин, он, конечно, идеально подходит, потому что человек, который... Дмитрий Баландин эстафета алауын алып жүруге лайықты спортшы. Ол Рио Олимпиадасында қазақ ел тарихындағы суда жүзу спортынан тұңғыш алтын медаль жеңіп алды. Қай жағынан алып қарасақ та болады. Ол спортшы, сонымен қатар студент және Алматы қаласының тумасы. Потому что он студент, потому что он уроженец города Алматы. Бекітілген жоспарға сай ел аймақтарында эстафета алауы жағылып, универсиада өтетін Алматы қаласында тоғыстырылады. Халықаралық жарыс үшін 140 факел дайындалыпты. Ұлттық нақышпен көмкеріліп, универсиада бойтұмары бейнеленген факел арнайы тапсырыспен Австралияда жасалған. Құрылғы халықаралық талапқа сай, дейді универсиада дирекциясының басшысы. Для нас очень важно, чтобы сверстники нашей молодежи... 17 мен 20 жас аралығындағы жастарымыздың өзге елден келген спортшылармен тәжірибе алмасып, тіл табысқаны біз үшін өте маңызды. Осы дода арқылы әлем біздің студенттердің, спортшылардың білімді және шет тілін еркін меңгергенін біледі. Айта кетсек, эстафета алауы байрақты бәсекеге дейін бірнеше рет сынақтан өтті. Алаушылар факелді алып жүру және бір-біріне табыстау рәсімдерінде пысықтады. Ал 28-ші бүкіләлемдік қысқы универсиаданың негізгі алауы 29-ші қаңтар күні жағылады. Аршын Кемелжан, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы.